Елімізде кешеден бері мыңнан аса адам мен 300-ге жуық көлік қар құрсауында қалып қойды. Олардың 64-і балалар. Бұл туралы төтенше жағдайлар министрлігінің сайтында жарияланған. Ақмола облысы Егіндікөл Новочеркасск тасжолында 3 шағын автобус пен 5 жеңіл көлік тұрып қалған. Онда 27 адам болған. Орта жолда қалып қойғандардың ең көбі Ақтөбе облысында тіркелді. Самара-Шымкент тасжолында 360 адам құтқарылды. Олардың 36-сы балалар. Жолаушылардың барлығы Ақтөбе мен Хромтау қалаларына жеткізілген. Сондай-ақ солтүстік Қазақстан, Қарағанды және Қостанай облыстарында сапарға шыққандар омбығарда қалып қойды.